Өте сүйкімді, әдемі, қыз екен. Сұрақтарыңыз болса қоя беріңіз. Жалпы былай өмірде көрген қалай? Камерамен енді өзгешелік болады деп ойлаймын. Өзгешелік жоқ. Жоқ па? Әдемі. Қайдан көрдіңіз ең алғаш мені? Ең алғаш рет осы қалуымда ма? Осы жақында ма? Иә, сіз келгелі бері қатты көремін десем болады. Көре бастадым. Рахмет. Ұялып қалғансың. Жақсы, қыздар, жігіттер сұрақтары дайын отыр. Саншан. Жаңағы сөзді айта кетсемші, мықты еркектің артында мықты әйел тұрады дейді. Көрге де сүйрейтін сол әйел кісі деп ойлаймын. Қыз қалай мотивация береді еркекке, сол арқылы да табысы да жоғарылай береді. Соны айтып өтсемші. Осы қалмайды. Негізі жаңа айтып жатыр осы әңгімен мен де қоса кетейінші. Негізі ер азамат үйленген кезде болашақ әйелі, мен былай айтайыншы, несібе болып келеді ол ер азаматқа ше. И ол қыздың несібесі де артып, ол жігітке де бір көмек беріп, екеудің несібесі артып, одан сайын бір жақсы нәрсеге ұмтылуы мүмкін да. Одан кейін Шерхан, сізге сұрақ қойып кетсем, ертең сіз болашақта үйленіп жатсаңыз, болашақ әйеліңізді үйде отыр дейсіз ба? Мен өзім жұмыс істеймін, өзім ақша табамын дейсіз ба, немесе өзіңіз? Негізі мен бұрынғы көзқарасым бойынша мен негізі әйел баласы үйде отыру керек дейтінмін. Бірақ енді біраз көре келе, өсе келе, дами келе, жалпы мен әйел баласы үйде отырса, ол өз-өзін әбіржітіп, өз-өзін тастап қоятын сияқты. Сол себептен негізі жұмыс деген дұрыс, өзінің сүйікті ісі болсын, не болмаса қандай да бір жұмыс істеймін десе, негізі жұмыс деген ол өте жақсы деп ойлаймын. Я енді осы жерде Шерханға саған бір сұрақ қойып жіберейінші. Негізі бар ғой, енді өзің бір рет үйлендің ғой енді. Мысалға енді келесі үйленіп жатсам, немесе отбасы болып жатсам, мен мына қателіктерді жібермейтін едім деп сен қандай айта аласың? Қандай қателіктерді өзің? Негізі мен әйел баласының жалпы әлеуметтік желі қолданушысы болған қаламайтын едім. Ең алғашқы қазіргі ұстанымдардың бірі, себебі ол нәрселер білмеймін, әйел баласына жат сияқты. Өзіме қазір ұнамайды. Енді қалғандары өздері біледі, әркім. Жалпы менің таңдауым сондай болмаса екен деген ойым бар. Осылайық жобасында отырғаннан кейін бұл кішкене сай келмей ма деп ойлап тұрмын. Енді пәлі бір өткен ол осылайық жобасына келген барлығы әлеуметтік желіні жақсы қолданады деген сөз емес. Жоқ, ол бәрібірше ол сенің әйелің екені бәрібір көреді ол халық. Енді ол өзім қолдандырмайтын едім. Егер болашақ әйелім болса, сіз қолданбай-ақ қойсаңыз деген сияқты. Онда Шерхан, онда сен де қолданбау керек боласың онда. Не үшін? Көрдің ба, сен онда сен қолданасың, ол қолданбаса ыңғайсыз емес па негізі? Және де бұл эгоизм емес па? Ыңғайсыздық түгі де жоқ деп ойлаймын. Әлде жарайды, бүйтуге болатын сияқты. Әлеуметтік желі арқылы сен нәпақамды табамын десең мүмкін сияқты. Және де оның онда бүйтіп сұрайықшы, кім? Иә, өзінен сұрақ. Арсел. Сіз бұл шектеуге қалай қарайсыз? Әлеуметтік желі қолданбауды. Егер арамызда жақсы болып келе жатса, әрине тыңдау. Иә, сұрақты қазір Шерханның айтқан талаптарына, сұрақтардың бәріне, иә, болашақта көреміз, көнеміз деген сияқты бәріне таныспай жатып, уже көніп жатырсыз да. Қысқа кию, ұзын кию жағынан көзқарасыңыз қандай? Қысқа кием мен. Қысқа кием дейді. Мысалы, киеді ол. Өзінің ойы бар, көрдіңіздер ғой, иә? Сіз оған қарсысыз ба? Сіз қарсы емеспін? Сіз қарсы емес